Балалардың терезесінің алдынан үйімізге қараңғы отырған солтүстіктен әлден деген ол сенсің, мама. Мама, білесің бе, мен орнымда келіп те сені күтіп отырамын. Мам, мен сені сондай қатты сағындым. Ал кейде түсімде шашы ұзын әйелдің сұлбасын көремін. Оның өзін анам екен деп артынан түкіре бергенімде суға ғайып болады. Кейін оның жағанын секен біліп тылап талам. Мам, білесің бе, кеше мен тәрбиеші бұйырдым. Жоқ, ештеңе жоқ. Тек жай ғана осы жерде сені күтіп отырған. Кенет тырттан тұзылдылайын менесі көріп, оның өзін анам екен деп осы жерде отырғанымды қаламады ғой деп. Мама деп айқайлай бергенімде терезеге ағыл көлшігі құлап қалды. Тәрбиеші апай көріп қалмасын деп тез жинай бастағанда келіп ұра жөнелді. Мама, су апай маған не дегенін білесіз бе? Ей жетімек, сен әке-шешеңе керек болмағанда маған қайдан ғана керексің? Ұра берді. Сол апайдың ұрған жері мына жер. Бірлік жағын күлдеп ұрып берер, мама. Адам емес, хайуанды өз баласын қорғаштай береді емес пе? Сен хайуан емес, адамсың ғой, мама. Сен менің анамсың ғой, мама. Тәңірім, кішкентай ғана сәби жүрегімнен жалынып сұраймын. Менің анашыма титтей болса да менің шуағым төгші. Сенсіз де бұл жерде мен алып кетсінші, мама. Осы тілегімді қабыл алшы. Мам, мен сені сондай қатты сағындым. Ей, жетімек, неғып отырсың бұл жерде? Кәні тұр бұлай. Әке-шешеңе керек болмағанда маған керексің бе? Тұр кәні, тұр деймін мен саған. Апа, кешіріңізші, байқамай қалдым. Жоқ, тұр дедім мен саған. Кәнеки, тыңдамауың ғана шай бұданың, а? Жүр кәні. Шеше, сен бақыттысың, жыламағым. Жай түсіп, жатсам да құламадым. Тәңірімнен мен едім ғой сұрағаным. Сондықтан жыламағым. Бармын ғой, тірімін ғой, қасымдамын. Мендей өзіндей өлмейтін асылдымын. Таусылып, өз-өзінен шашылмағым. Байырғы, берекенді қашырмағым. Мен сенің қанықпын ғой көз жасына. Өзім кепіл қот басып тұз басына. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Анам менің аялаған ақтығым, анам менің бақытым, менің шаттығым. Анашым деп балам жырын арнаған, неге ғана естімеген тәттінің. Анам менің өмірдегі тірегім, анам менің кеудемдегі жүрегім. Егер менің қасымда сен болмасаң, бұл өмірде қалай ғана жүремін. Ана дейміз бәріміз де аңқылдап, ана дейді жас сәбиді жаққылдап. Ана деген бәйтерегі өмірдің, ана деген алтын қазық, алтын бақ. Ана деген асыл жандар болаттай,
ана деген мөлдір жандар болаттай. О адамдар қадірлей бір